Вануату аралында ПМ атты дүлеу дауылдан қаза тапқандар саны тағы 6 адамға артты. 20-дан астам адам жарақат алған. Бұл азда ел астанасында енді су тасқыны басталды. Аймақтағы тұрғын үйлердің 90% жермен жексен болды. Мамандар қауіптің жоғарғы деңгейі туралы хабарлап отыр. Мыңдаған адамдар баспанасынан айырылып, лажсыз басқа өңірде бас сауғалап жүр. Аралда жойқын желдің жылдамдығы сағатына 300 шақырымға дейін жеткен. Соның салдарынан әуежай уақытша жабық тұр. Құтқарушылар жергілікті тұрғындарды шұғыл түрде қауіпсіз жерге көшіріп жатыр. Мамандар ПМ циклонынан кейін лай көшкіні басталуы мүмкін деп дабыл қағуда. Айта кетейік, Тынық мұхитынан оңтүстік бөлігінде орналасқан арал мемлекетте 260 мыңнан астам адам тұрады екен.